Эй, хей, барлықтарыңа сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Ердок Kz. Достар, қалайсыңдар? Так. Ей, кім есікті құлдатып отыр? Кім, барып қарайық. Кім келіп тұрған ше? Так, қалайсың? Е, жақсы. Е, мына үйдің егесі сенсің ба? Мына үйдің ба? Иә. Иә, мен егесі. Не болды? Е, маған осы үйді сатсай сен. Ана сундуктағы ақшалардың бүкілін алып кетесің. Тіпті одан көп беремін саған. Қандай сундук? Так, қазір. Так, ух, еба. Қанша алмаз. Жедел сатылмайтын болды, короче, давай. Е, ойланса, ойламаймын, давай. Так, достар, 30 подписчикке жеткізгендеріңе рахмет айтамын. Достар, сендер көп просмотр, лайк жинап тастадыңдар. Рахмет, достар. Достар, рахмет, достар, сендерге. Так. Кузницада затым бар еді, соны алып келейінші барып. Так. Ей, алмаз ба мынау? Еш, кім өзгертіп тастаған есікті? Е, кім бар? Е, е, миллионер житель ме саған кетті ме? Е, мына сен ба істеген мынаның бәрін? Иә, не болыпты? Е, мынау кузница менікі ғой, білесің ба сен? Менен рұқсат сұрамай. Болды, жинап кет, мынаны ауыстырып кет кузницаңды. Е, Ернұр, бұл менің үйім, сенің үйің емес, қарасай сыртына. Е, өтірік ауыстырып қойғансың ғой сен. Е, е, сен сырттарын ауыстырғансың, болды, тез кет. Е, кетпеймін. Құры сен менің үйімнен. Еба, сен маған. Ё-ма. Достар, достар, мына кузницаны өзгертіп тастаған миллионер житель. Йо, достар, короче, бір бәле қылып оны ауылдан құрту керек, короче. Компьютер мониторинг. Так. Баттым, баттым, суық кетті. Так, камера, ё-моё, мен бай житель тонаймын деп едім ғой. Ана жительдер оны шақырды ма екен? Так, камера. Сәлем барлықтарыңа, достар. Короче, далада уже таң болып жатыр. И мен жительдерге бай миллионер жительді шақырып алыңдар деп айттым. И олар қазір шақырған болу керек. И мен тез-тез барып қазір тонап кететін боламын. И динамитпен жара саламын. И, короче, ары қарата өзім жөндеп ала саламын ғой, короче. Мына жақта көрдім жаңа, ол ем, осылардың барлығын алып келеді, мен аңдап отырдым ғой. И еба, қанша стак алмаз мында. Так, мынаны қазып алып кете салайық. Короче, мына жақта тентті толтырайық қазір тентімен. И қазір жарып кететін боламыз. Ал, достар, жарамыз. Кетті, ал, достар, кетті, қаштық, қаштық. Аңдаңдар, достар. Жарылды. Достар, қашты. Так, үйге кіріп кете салайық, сындырып. Так, есікті жауып қояйық. Ал, так, так, бөлмеге барайық, бөлмеге. Еба, ана кузница кетті. Жан жақтары жарылып кетті оның. Ё-моё. Еп, мынаны қараңдар, алмаз, короче. Достар, біз осылай миллионер житель тонап кеткен болатынбыз. Тағы да рахмет 30 подписчикке жеткізіп тастағандарыңа. Видео ұнаған болса, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Сендермен болған мен, Ердок Kz. Сау болыңдар.